швеция астанасында үкіметтің натоға қосылуына қарсы наразылық акциясы өтті адамдар биліктен одаққа кіруден бас тартуды талап етіп отыр шараны ұйымдастырушылар мемлекеттің бейтараптық мәртебесін өзгертіп натоға ұмтылуы қауіпті дейді себебі бұл қорғаныс альянсы ақш мүддесінің жетегіндегі ұйым келешекте ел аумағына ядролық қару орналастырылып қарсылас елдердің нысанына айналуы мүмкін деп санайды швецияның натоға қосылу мәселесі әлі талқыланып жатыр бұл елдің одаққа кіруін мен венгрия қолдамай келеді біз бұған дейін бейтарап мемлекет болып еліміз тыныш өмір сүрді енді билік одан бас тартып натоға мүше болуды шешіп отыр біз үкіметтің бұл саясатына қарсымыз өйткені ол елімізге қауіп төндіреді